Akkula udandağı tuzgala demalıs aymağına kününe 200'den astam adam kelet dep kütülüde. Kazırgı uaqtta köp köl jağasındağı turizmde damıtu jolunda bir qatar şara qabıldanıp jatır. Бүгінде Тузгала аумағында киіз үйлер тігіліп, қымызғана құрылу үстінде. Шипалық, емдік қасиеті көпке белгілі көл аумағында келушілер көп. Сондықтан әлі де тыңғылықты дайындалу үстіндеміз дейді аудан әкімі Абзал Балғабаев. Жақсы бір ұйымдастырылып жатқан бір жұмыс жасалып жатыр. Енді осы 19-нан кейін толығымен дайын болады деген ойымыз. Biz de 4 demalıs ortalığı var, o Tuzgala, sosun Tuz City degen bar, Demeufter bar, sosun Tribus degen, Didar degen 4 jeke kasıpkerimiz şu jerde demalısı ұйымдастырып жатыр. Ондағы кәсіпкерлердің көпшілігі аудан тұрғындары. Тузгала аумағына күніне 200'den кем емес, ал демалыс күндер 1000'nan аса адам келеді деп күтілуде. Сондықтан осы аумақтағы демалысты дамыту үшін бірқатар шара қабылданбақ. Дамыту жоспарлары бар. Өзіміз сол кәсіпкерлермен сөйлесіп жатырмыз. Бүгінгі таңда электр жүйесін бізде ең бірінші мақсат электр жүйесін өткізіп алу. Біз аудандық бюджет тарапынан қаражат бөлдік. Енді кәсіпкерлеріміз жобалық құжаттамаларын дайындап, өздеріне сол демалыс орталықтарына сол электр жүйені әкеліп алатын болса, әрі қарай өз бетімен дамып кетеді деген сенімдеміз. Ал биыл Аққулы ауданында 2000-нан астам гектар алқапқа қауын мен қарбыз егілген. Оған 30-ға жуық шаруа атсалысыпты. Жалпы көктемгі егіс жұмыстары сәтті аяқталғандығын айтқан аудан әкімі өнімді тамыз айында жинауды жоспарлап отырғандығын жеткізді. Сапасы бізге керек. Сондықтан оны жылдан жылға 2000, 3000 деп көбейте беруге болмайды. Оны бір 2000 сол деңгейде осы көлемде ұстасақ, бірақ та сапалы, сосын өнімді ертерек алатын болатын болсақ, сосын сол нені өнімді өндеу мәселесін байқау керекпіз. Сол кезде бәрі жақсы болады деген ойдамыз. Қауын мен қарбыз Аққулы ауданының 4 ауылдық округінде егілуде. Шаруаларға арзандатылған жанар жағармай ретінде көмек көрсетілген. Жанасыл Серікбол, Юрий Белевский, Ертіс Ақпарат, Аққулы ауданынан.